Ауылда кәсіп ашамын деушілерге мемлекет тарапынан берілер мүмкіндік мол. Бүгінде ауыл шаруашылығын қаржылай қолдау қоры арқылы жеңілдетілген несиеге қол жеткізіп, кәсібін дөңгелетіп отырған ауыл тұрғындары да көп. Солардың бірімен әріптесім танысып, тіршілігін көріп қайтты. Еңбекші Қазақ ауданы Саймасай ауылының тұрғыны Асан Рахат 2016 жылы ауыл шаруашылығын қаржылай қолдау қорынан 6 миллион теңге несие алады. 6% үстемесі бар жеңілдетілген несиеге сиыр алып, ірі қараның басын көбейтеді. Ісі алға басқан соң, биыл тағы да несие рәсімдеп, жылқы сатып алған. 15 бас сиырым бар, 9 бас жылқым бар. Енді сол сиырды сауып, сүтін өткіземіз, биелерді сауып, жаңағы сауымалқымызда өткіземіз. Биыл 4 миллион алдық жылқыға, 9 бас жылқы. Күнде 40 килограмм жем кетеді. Жеңілдетілген несиені шаруалар жылына екі рет төлеп қайтарады. Малдың өнімінен түсетін кіріс аз, сондықтан жарты жыл сайын төлем жасау ыңғайлы дейді шаруалар. Алматы филиалы ауыл шаруашылық қаржылай қолдау қоры 2021 жылы 318 жоба қарастырып, 1 миллиард 132 миллионға несие берілді. Оның ішінде 54 жобасы көпбалалы отбасыға арналған. 4% берілді. Соның ішінде 388 жұмыс орны жаңадан құрылды. Мемлекеттік еңбек бағдарламасы аясындағы несиелер мал шаруашылығымен қатар өсімдік шаруашылығына, ауыл шаруашылығы тауарларын сақтау және қайта өңдеуге, басқа да кәсіп түрлеріне беріледі. Бұл өз кәсібіңізді бастап, оны дамытуға таптырмас мүмкіндік. Гүлжан Көленқызы, Сержан Жұмабаев, хабар 24, Алматы және Алматы облысынан.